Ерейментау Елордадағы 156 километр қашықтықта орналасқан Ақмола облысындағы шағын қала. Бүгінде бұл өңірді Қазақстанның баламалы энергия көздерінің ошағы, жел энергиясын өндіру фабрикасы деп атауға әбден болады. Ерейментау қандай аймақ және мұнда басқа қандай жасыл технологиялар дамып келеді? Гринтектің бүгінгі санында айтамыз. Сіздермен бірге Әлия Махамбет. Айналмалы жел генераторлары Ерейментау ауданының төл құжатына айналған. Бұл кең ауқымдағы электр қуатын өндіруге мүмкіндік беретін желді аймақ. Дәл сол мүмкіндіктің арқасында бұл өңірде бүгінде 3 бірдей ірі жел электр станциясы жұмыс істейді. Әрине бұл станциялар аймағымызға үлкен пайда келіп отыр. Мәселен, бірінші жел станциясы аудандық бюджетке 170 миллион теңге әкеледі. Районный бюджет перечисляет около. Өзге екеуі де жылына 200-300 миллион қаражат пайда береді. Тоже год по 200. Толық қолданысқа берілсе, кірісі жағынан да жұмыс орындарының ашылуына да оң әсерін тигізері сөзсіз. По доходной части и рабочие места создаются. Ақмола облысында жел электр станцияларын іске қосқан алғашқы өңір Ерейментау ауданы. Олардың бірі 2015 жылы ашылды. Жел қондырғылары жергілікті климаттық жағдайларға сәйкес ең төменгі 45 градусқа төзімді болатындай арнайы жасақталған. Жел саябағының аумағы 60 гектарды құрайды. Мұнда қуаты 2,5 мегаватт болатын 22 қондырғы орнатылған. Жалпы қуаты 45 мегаватт. Әрине бізде желдің жылдамдығына байланысты күнделікті жоспар құрылады. Мәселен, жел неғұрлым қатты болса, соғұрлым көп энергия өндіруге болады. Осы құрылғылардың арқасында жылына 400 мың тонна көмір үнемдейміз. Ерейментау ауданында тағы қосымша 2 жел электр станциясының құрылысы жүріп жатыр. Олардың бірі 2020 жылдың соңында іске қосылады. Жалпы қуаты 30 мегаватты құрайтын станцияның биіктігі 18 метр және 18 турбина діңгектерінен тұрады. Турбины, которые у нас находятся. Орнатылған турбиналар сағатына 1,8 мегаватт энергия өндіреді. Жалпы желдің қуаты 30 мегаваттқа жеткенде құрылғылар энергия өндіре бастайды. У нас выработка. Мұнда өндірілетін электр қуаты республикалық жүйеге жеткізіледі. Қай станция бірінші болып іске қосылады, сол өңірге беріледі. Сеть, то есть она поставляется абсолютно всем. Жаңартылған энергия көздері ерейментаулықтар үшін аса маңызды. Десе де дәстүрлі энергияға қарағанда жел энергиясы жергілікті тұрғындар үшін қымбатқа түседі. Ал мұндағы фермерлердің басты қуат көзі күн энергиясы. В районе работает. Ауданымызда жасыл технология бойынша 16 шаруа қожалығы жұмыс істейді. Бүгінде біздің фермеріміз алыс жайылымдарда күн батареяларын қолданады. Она очень выгодна для наших сельчан, для наших. Бұл ауыл тұрғындары және ауыл шаруашылығы өндірісі үшін өте тиімді. Шаруашылықпен айналысатындар энергия желілерін жүргізуге көп шығындалмайды. На жидком топливе. Сейчас везде внедряется новая технология, поэтому. Қазір барлық жерде жаңа технологиялар енгізіліп жатыр. Сондықтан ауыл маңында отырмау керек. Мал шаруашылығында ең ыңғайлы жер жайлау. Күн батареялары, жел генераторлары өте қолайлы, яғни электр желісін тартудың қажеті жоқ. Өздеріңіз білесіздер, Ерейментау өте желді аймақ. Сондықтан жел генераторлары өте ыңғайлы әрі тиімді. Жалпы 50-50 деуге болады. Дәл қазіргі уақытта жел құрылғылары жұмыс істесе, жазда күн батареялары энергия өндіреді. Для нас очень удобно это солнечные панели и ветрогенераторы. Фермердің айтуынша, жел мен күннен алынған энергия шаруашылықты қамтамасыз етуге жеткілікті. Құрылғылар мен оны орнату шығындары уақыт өте келе өзін ақтап алады. Бастысы экологиялық тазалығы. Жасыл энергиядан бөлек қатты тұрмыстық қалдықтарды дұрыс игеру мәселесіне де Ерейментау тұрғындары баса назар аударады. Өйткені бұл жасыл экономикаға көшу концепциясындағы басты қағидалардың бірі. Болашақта біз қалдықтарды өңдеу жұмыстарын ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Қазіргі уақытта осы салаға инвестор тартуға күш салынып жатыр. Аталған бағдарламалардың бір қатарын бастадық. Міне, Ерейментау ауданының келбеті осындай. Байқағанымыздай, бұл өңірде жасыл технологиялар күнделікті тұрмыстың ажырамас бөлігіне айналған. Үлкен мүмкіндіктері бар аймақ. Эфирде болған Гринтек бағдарламасы келесі жүздескенше.